Орал шаһарында көптен болмаған мега концерт. Атамекен өнер ордасында әуезді әндерімен елге танымал әнші-композитор, республикалық байқаулардың лауреаты Ербол Ақпасовтың «Менің жеті нотам» атты шығармашылық кеші өтті. Ғажап дауыс иесі, әндері жүрекке жететін жарқын мінезді өнер иесінің әнкешін көптің көптен күткен соншалық зал көрерменге лық толы болды. Көрермен сыншы дейді. Өзіміз білмеуде білмеуде мүмкін, бірақ енді барымызша осы концерт дайындалдық. Атсалысып келген ағайынға, көрерменге, сондай ақ Алматыдан, Астанадан келген аға әпкелерімізге, өзі қарағайдай осы өнерде үлкен деңгейде жүрген әпкелерімізге үлкен рахмет айтқым келеді. Көрермен көңілінен шыққан әнші кешіне жергілікті әншілермен қоса Қазақстан эстрада жұлдыздары да қатысты. Қазақ өнерінің майталмандары Мақпал Жүнісова, Рамазан Стамғазиев, Мейрамбек Беспаев, Жігіттер квартеті, Ақбота Керімбекова, Қарақат Әбілдина, Заман тобы автордың әндерін шырқады. Жалпы енді біз сол Ербол үшін деп келдік. Ерболдың әні ұнап, сол бір әнін Мейрамбек екеуміз айтып, өмір туралы толғауын айттық. Ербол бауырымыздың шығарған әндерін айтып, сонау Алатаудың етегінен келіп, жан жақтан келіп атқан әрбір өнерпаз сахнадан алған әсеріміз өте керемет болып отыр. Өйткені халықтың ең ыстық алақаны кәдімгі сахнадан жібермей қойып, сахнада кәдімгі мына халықпенен өнерпаздың ортасындағы бір үлкен байланыстың бар екенін, өйткені ол байланысты келтіріп отырған әрине біздің Ерболдың керемет әні. Өнер адам үшін ең үлкен бақыты осы елдің алдында өзінің жеке шығармашылық концертін өткізу. Сол себептен мен ойлаймын, Ербол Ақпасов сол бір бақытқа лайықты азамат деп. Себебі шығарып жатқан әрбір дүниесі, елдің алдында жүрген үлкен әншілер орындап жүр. Концерт барысында қала әкімі Мержан Сатқанов кеш иесіне елді әсем әнімен тербетуге еңбек сіңіріп жүргені үшін жайық жұртшылығы атынан алғысын білдірді. Әнші композитордың тек облысқа ғана емес, республика бойынша өнер сүйер қауымның ілтипатына ие дарын иесі екендігіне кешке жиналған өрелі қауым куә болды. Ай, бәрекелді!